Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Мектептерде жаңа жыл мерекесі басталып, бүгін біздің Ақкербез өзінің Аяз атадан сыйлығын алып келді. Ақкербез өзінің сыйлықтарын жемей, ашпай үйге алып келіпті. Ертең балабақшада, Ақсаяда мереке болады. Ол алып келуі екі талай. Жейтін нәрсені жеп, ашып, көріп, ұнамаса ауысып, үйге жетпеуі де мүмкін. Үйге алып келсе, осылай распаковка жасаймыз, видео түсіреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ұнаса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыз. Сәлем, достар! Бүгін біз мынау мектептен алып келгенмін мерекесінде. Жаңа жыл мерекесінде мектеп Аяз ата сыйлыққа берді. Иә. Қазір мынандай сырты болған. Қазір ішінде не бар екенді көрсетемін. Екі мандарин, банан. Мынау не, мам? Мен білмеймін. Мармеладки. Гематоген. Қазақстан шоколады, йогурт, шоколад, кубик Рубик, сок, Чокопай. Сыйлығымыз осындай болды. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.